Облыс әкімі мен облыстық мәслихат хатшысы ағаш отырғызу сенбілігіне қатысып, өміріміздің екі ауданына сапарға барды. Көгалдандыру және абаттандыру акциясына облыс әкімі Ералы Тоғжанов, облыстық мәслихат хатшысы Амангелді Нугманов, облыстық мәслихат депутаттары қаланың құрылыс компанияларының қызметкерлері мен басшылары қатысты. Айта кетейік, 15 қазанда санитарлық тазарту бойынша екі айлық аясында күзгі ағаш отырғызу басталды. Ол қарашаға дейін жалғасады. Облыс әкімінің облыстық мәслихат хатшысының және депутаттарының қатысуымен сондай-ақ құрылыс компанияларының қызметкерлерінің көмегімен саябақта жұпаргүл, мойыл, шетен, шырша, үйеңкі және басқа да көшеттердің 300-ден астам түрлері отырғызылды. Биыл 60 мыңнан астам көшет отырғызу жоспарланған, бірақ Ералы Тоғжанов олардың санын 100 мыңға дейін арттыруды ұсынды. Облыстық мәслихат депутаты Евгений Лазарчук өңір басшысымен әңгімелесу барысында ағаштарды үнемі және жеткілікті суару қажеттігіне назар аударды. Сол күні облыс әкімі мен облыстық мәслихат хатшысы Мәртөк және Қарғалы аудандарына барып, кәсіпорындарда ауыл өнімдерінің өндірістерінде болып, осы өңірлердің тұрғындарымен кездесіп, өзекті мәселелерді талқылады. Мысалы, омарташылар өңір басшысымен кездесуде субсидиялар мәселесін көтерді. Балық шаруашылықтарының басшылары мықты жемшөп базасын қалыптастыруға жәрдемдесуді сұрады. Ауылдық жерлерде әлі де орын алып отырған проблемаларға қарамастан, өңірлердің барлық тұрғындары облыс әкімінің бастамасымен ауыл тұрғындарының табысын арттыру жөніндегі ауыл аманаты жобасын қолдайтын атап өту өте маңызды деп атап өтті Амангелді Нугманов. Бұл жоба ауыл тұрғындарының әл-ауқатын жақсартуға мүмкіндік беретін, олар жақсы түсінеді және жобаға қатысуға дайын. Сондықтан Қарғалы ауданында ауыл тұрғындары ауыл аманаты аясында жеке қосалқы шаруашылықтар базасында мал шаруашылығы мен өсімдік шаруашылығын дамыту бойынша 80 жобаны жүзеге асыруда. Ақтөбе облысы мәслихатының баспасөз қызметі.